Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, сіздермен Ергеш Манас Жантуғанұлы, ақпарат технология кафедрасы, компьютерлік желілер және әкімшілік басқару пәні бойынша лекцияның тақырыбы серверлік операциялық жүйелер. Кез келген заманауи компаниялардың инфрақұрылымы құрылу әдетте, мысалы, қазіргі заманға сай инфрақұрылым, желілік технология, сет немесе жаңағы интернет технологияның бәрін бір ортадан басқару технологиялары көптеп қолданып келеді. Атап айтқанда, жаңа серверлік операциялық жүйені таңдау басталады. Бұл жаңа есепте біз ең танымал бұл жерде қарастырамыз ең танымал операциялық жүйелер. Яғни ең танымал болғанда біз қолданатын операциялық жүйелер. Қарастыратын болсақ, серверлік операциялық жүйелер бұл жаңағы қарапайым тілмен түсіндіріп кететін болсақ, корпоративті желінің барлық пайдаланушыларына және көбінесе сыртқы пайдаланушыларға қызмет көрсететін қосымшаларды басқару болып табылады. Мұндай қосымшалар қазіргі заманға дерекқорды басқару жүйелері, желіні басқару, желілік жаңағы оқиғаларды талдау, анықтамалық қызметтер, хабарлама алмасу, топтық жұмыс құралдары, веб сервері, почта сервері, бұл қарапайым айтқанда ақпараттық қауіпсіздік бағытындағы бүкіл қызметтерді осы серверлік операциялық жүйелер арқылы бастауға болады. Солар былай қарапайым солай айтуға болады. Бір орталықтан басқару, контроль. Сервер операция жүйесін және оған арнайы бағдарлама платформа таңдау, ең алдымен оны басқаруда қандай қосымшалар іске асыру екендігін, мысалы біреуге бір 50 компьютерді басқаруға болады, бірнеше мысалы 500-ге шейін, мысалы 100 мыңға шейін, 2000-ға шейін басқаруға болады. Біз 1000-2000-ға қарамай қояйық, біз хотя бы 10-нан 100 аралығында, 200 компьютер аралығында басқара алатын серверлік операциялық жүйелерді қарастырып шығайық. Бұл жерде бізге ең танымал және де бізге қолданатын Windows бағдарламалар. Windows операциялық жүйесі 2003-тен бастап қолданыла бастады. Бұл жерде 2003 жылғы қолданатын Net Framework платформасын болуы және сонымен қатар XML веб қызметтерін қолданады. UDDI сервері болғаны дейін. Операция жүйесінің негізгі ерекшелігі болып табылады. 4 бағыты бар. Web Edition, Aspinet жаңағы веб технологияларын қолданатын сервер, және де Standard Edition, ол әскери шешімдер серверлік бөлігін орындауға арналған және шағын компаниялар немесе шағын бір орталықтарға қолдануға болады. Ол жерде ресурстармен бөлісу және жұмыс істейтін компьютерге арналған қосымшаларды орталықтандыру орналастыру, сонымен қатар 2 процессор қолдана отырып 4 гигабайт жедел жады симметриялы, мысалы виртуальный машина ретінде қолдануға, сондайларды қолдана бастады 2003 жылдан бастап. Одан кейін Enterprise Edition, бұл жерде 64 биттік 64 гигабайтқа дейін, жаңа төртеуі болса, бұл жерде үлкен компаниялар оперативке жаңағы жылдамдықты, ақпарат алмасу жылдамдығын көтеру үшін 64 гигабайтқа жедел жадыға негізделген. Бұл жерде 32 бит, 64 биттік платформалар үшін қолданылады. Одан кейінгі Data Center Edition, бұл жерде үлкен мысалы базаларды, үлкен мысалы ақша аударымдар немесе ақша айналымдар соларға арналған сервер, сол бағыттағы арналған. Бірден мысалы бұл операциялық желі 32 процессорды қолдана отырып, мысалы 32 компьютер симметриялы мультиметр өңдеуге болады дейді. Сонымен қатар жаңағы бұл операциялық жүйе 32-64 биттік түрі бар. Одан кейінгісі кең көлемде қолданылады. Әліге шейін мысалы тегін жаңағыдай қолданып келе жатқан сервер 2008 R2. Бұл жерде бұл жаңа технология тұрғысынан желіде Microsoft операциялық бұл жүйе көптеген операциялық жүйелердің көшбасшы болып табылады. Мысалы файлдық сервер осы операциялық жүйе жақсы көтерілген, осы операциялық жүйеде жасақталған
виртуализацияны қолдану, Active Directory каталог жаңа нұсқасы және 256 процессорға қолдау көрсету. Екіншіден жаңа айырмашылығы терминалды сервер дейді. Жақсы енгізілген бұл форум артықшылығы. Бұл барлық дерлік тапсырмалы сапалы орындау үшін қолайлы. Бұл минус жаңа туыстарына айырмашылық көп ресурсты талап етеді. Одан кейінгісі Unix. Бұл операция жүйе 60-шы жылдарда құралған Bell лабораториясында компаниясының ұзақ қолданылуы операциялар және Unix-тарға негізі олар көп графический сервер емес. Біздегі мысалы Windows технологиясы ол графический сервер, ал Unix-тар бұл уже консольный режимде көбірек жұмыс істейді. Сол себептен бұлар көп орын алмайды, қызмет жоғары, жылдамдығы да жоғары болады. Одан кейін бұның ерекшеліктері дейді, бар рұқсатсыз кіруден қорғау дерек құралдарын көп пайдаланушы режимі, уақыт бөлу, өңдеу жүзеге асыруда, мультипрограмма виртуалды жад тектерінен свод жаңа иерархиялық файлдық жүйесі, өзара іс-қимыл процесін әртүрлі қолданатын, оның өзінің шлюздері. Одан кейін Ubuntu сервер 10-шы версиясы бар. Бұл жаңағы Linux сервері айтып отқанда, Linux, Unix барлығы Linux ядросында негізі Linux болып саналады. Ал қандай жаңа бұл бағдарлама жасақтама осы деп көрсетілген көптеген бағдарлама қарағанда арзанырақ. Көптеген жаңадан шыққан жүйелер әкімшілік интерфейс қолданатын операция жүйелер туралы қорқынышпен сезіледі. Бұл қиын және түсініксіз деп түсіндіреді. Алайда операция жүйелердің Windows Server R2-ға қарағанда әлдеқайда оңай. Бір жасап қоясың бір жерде, бірақ бір система жаңағы жүйеге бағытына қосып қойсаң уже басқару оңай болады. Одан кейінгі сол туысқандары былайша айтқанда бұл тараудың жаңағы өз саласын бұл жерде именно бұл операциялық жүйеде серверлік бұл белгілі бір маман дейді, былайша айтқанда осы бағыт бойынша бағытталып оқу керек талап етеді бұл Linux. Одан кейінгісі аз қолданатын, бұл көбінесе жаңа үлкен веб компанияларда веб жаңағы BSB дейді. Бұл жерде жаңа IP адрестермен, домендермен, аккаунттармен, солармен жұмыс жасайтын үлкен компаниялар. Бұл жаңағы TCP IP нелер көбірек қолданылады. Интернет серверлерде жаңа покупкаларда, ақша айналымдарда тек қана сол бағытта. Ал одан кейінгі Solaris дейді, Sun Microsoft System, бұл операциялық жүйе Unix-тің ең танымал коммерциялық нұсқаларының бірі болып табылады. Бұл жерде көптеген сабақ стандартта сәйкес келеді. Мысалы, бұл Windows пен де Linux пен де арасында жаңағы бір-біріне байланысты жақсы жасайды. Ал екі серверді қосып, үстінен осы арқылы басқаруға болады. Одан кейінгі жаңа HP-тікі, HP-де жаңа екі серверге де адаптациясы, былайша айтқан бейімділігі бірдей. Бұлардың жаңағы айтып кеткен серверлер 128 точкадан немесе жаңа 256 компьютерге одан артық та көбейтуге болады, бірақ негізгі басқару жылдамдықтары шамалар 256 компьютерге дейін басқарылады. Одан кейінгісі AJAX. Бұл IBM технологиясы. Бұл жерде қарастыратын жағдай жаңағы барлығында 32-64 беттік, бұның көп талап ететін 1 терабайтқа дейін жаңа жадты бөле алады. AJAX ерекшелігі өзін өзі бақтау. Бұл жерде мысалы ашып шығады, бір белгілі бір қате шыққан кезде қайтадан
sizlerge jasap beret misal katelikterde misal katen jöndegen jagdayda onu saktap kalat kelesi de bir misal belgili bir ashipka chagat bolsa sol arkulu özün özün ashipkaларын jöndöp sizlerge kızmat retinde körsөтүп бере берет misal мына жерде кайта кет мына жерде кайта кет мындай жаңгада акат атака болот немесе мындай кирип рұқсатсыз кирүүлөр болот сонун баарын рұқсат берип отурат карастырып отурат өзү мен өзү. Келесі тақырыпта қарастыратынымыз Windows жаңа сервер жүйелерін жеке ішкі функцияларын бәрін қарастырып шығамыз. Ал жақсы сау болыңдар, кез қайтадан кіреміз тағы. Қайтадан кіреміз.